안녕하세요. 묵은 치킨이 바스카샤 파르마토와다 심벅에 로스 이스틴지르마 бұрын қазір мынандай жаңалықтар шығып жатыр. Суперстар BTS-ті 23 маусым күні осы ойын толықтай жабылады, сервер толықтай жабылады деген сыбыс шықты. Сыбыс дегенде жаңалық шықты. И оған дейін біз ойын ойнай аламыз. Одан кейін 23 маусымнан кейін ойын болмайды. Мен негізі армандаған бұл ойында бүкіл эрді жинап алып, соны карталарды, бүкіл эр карталар жинап алып, 6 миллионға жеткізіп, ана рекордтарға жетемін, бірақ ондай жеткен жоқпын. Мен сіздерге бүгін көрсетемін, мен Superstar BTS-ті қалай ойнадым, мына жерде менде қандай карталар бар, қандай өлеңдерді қандай жұлдызға ойнадым деген. И бұл мен үшін, сіздерге қызық па қызық емес па білмеймін, бірақ мен үшін бұл плюс. Өйткені мен бұл ойынды есімде сақтап қалғым келеді, ұмытқым келмейді. Өйткені мен бұны түсірмесем, мен уже ұмытып қаламын оның дизайнын бәрін. Сондықтан бұны қайтадан көріп, сағынған кезде сағынышымды басу үшін мен бұл жерде бұл видеоны түсірдім кеше отырып. Қазір озвучкасын жасап отырмын. Бұл ойын шыққанына бір 2 жыл болған екен. 18 қаңтарда шыққан екен, 2018 жылы. Мен содан бері осы ойынды ойнап келе жатырмын. Әрине, менде ылғи уақыт болған жоқ бұны ылғи ойнайтындай. Солысы мен өзім өкінемін, неге бұны қатты басында қалай ойнадым, солай неге миссияларды күнде орындап, солай неге ойнамадым деп. Бірақ бір жағынан уақыт болған жоқ, жұмыс, оқу болды. Сосын мен уақытым болғанша бұл ойынды ойнап тұрдым. Ойын плюсы, сіздің ұнататын ойыныңызды ритімді басып ойнауға болады. Бұл жерде біз Map of the Soul 7 деген альбомын күткен болатынбыз. Бірақ ол альбомды салған жоқ. Неге екенін енді мен түсінген сияқтымын. Өйткені бұлар контрактыны Бикитпен бірге контрактыны талқылаған ғой деймін. Солай ойлаймын. 2 жылдан кейін енді басқа компаниямен Бикит контрактқа отырғаннан кейін бұлар Dellcom не істеген ғой деймін. Контрактыны бұзды вроде. Білмеймін неге екен, или олардың уақыты 2 ақ жыл болды немесе. Бір жаманы, негізі менде анандай не бар, үміт бар, что олар Superstar BTS-ті жауып, Superstar Big Hit шығарады деген, бірақ вряд ли. Басқа суперстарларды мен ойнаймын, өйткені SN-ді ашылғаннан бері ойнап жүрген, одан кейін оның аккаунтын жоғалтып алдым да қайттан аштым. Қазір ойнап жатырмын бүкіл суперстарлар, өйткені маған ритм ойындар өте қатты ұнайды. Ал ұзын сөздің қысқасы, мен сіздерге көрсетіп кетейін. Бұл бағдарламаның, ойынның басты беті. Бұл жерде менің ең жақсы көретін карточкам, Джиминнің карточкасы. Бұл жерде не деген жақсы ойын ойнағанда, мысалы, тоже миссиялардың бірі, архимед деп айтады. Мына жерде миссияларда мына жерде ағылшынша жазылып тұрғандағыдай power up, соның бәрін карточкаларды не істеу, көп не жинау. Мына жерде кімнің карточкасы өте көп па, сондай процент бойынша. Менде как всегда демин бесім болғаннан кейін не удивительно. Мен мына жерде нелерді жинаған үшін тағы жүректі жинаған үшін тағы мына жерде сыйлық береді. Мен сол жерге кірмегеніме көп болған екен. Маған Danger ұнайды, BTS-ның эрасынан. Danger кезінде, Danger-мен камбэк жасаған кезінде менің ең алғашқы BTS-пен камбэгім сол Danger болған. Danger-дің тизерін көріп, бұл жерде нелер, коллекциялар. Қандай коллекция жинадыңыздар, қандай коллекция жинаған жоқсыздар. Бұл жерде бүкіл мембрлермен бар. Мысалы, Map of the Soul персонадан альбомындағы карточкалар, қалай жинадыңыздар, соның бәрі бар. И бұл жерде мысалы Хуаян Юнхуа Part 2 тоже мына жерде көре аласыздар. RM.
Ның карталары мына жерде Зимин. Оо, Зиминнің почти көп картасын жинаппын мен. А мына андай адамдар болады, андай коллекционерлер карточканы өліп тап коллекция жасайтын. Мен ондай емеспін. Маған бәрі карточка болса болды. И ол менің алғашқы R картамның жүзде 50 неге жеткен. А мына жерде статистика, сіздің ойнаған статистикаңыз. Менде пока Butterfly 5 миллион 600 мың жинады. Ең көп ойнаған BTS Cypher Part 1. Fake Love the best combo болған. Best card ол Jungkook-тікі. Менде бағана Jimin-тік оған, ол Jungkook қосып кетті. Мына жерде неше рет ойнаған шығар. Көп емес қой, аз ғой. Total Power Up Try 13 мың аз екен. Ол комбо. Компа менде 1500 тұрды. Нормально. Ал S Perfect Clear. All S Perfect Clear. 38 дейді. Мына жерде дата-датаны жазылып тұр. Қай уақытта сіздер сол нені көтеріңіздер, соның бәрі жазылып тұр. Менде бәрі 2020 екен. А, 2018-де Fake Love Full версиясымен жақсы ойнаған екен. Басқаларын онша ойнамаған ғой деймін. Cypher-ді өту қиын болды. Сондықтан көріп тұрсыздар, мен қанша попытка мен Cypher-ді ойнағаным. 80, басқа өлеңдерді ойнағаным жетпейді екен. Бұл жерде менің карточкаларым мен сақтаған. Ары қарай көрсететін болсам. Мына жерде күшті-күшті ивенттер болатын еді. А, мына жерде профиль. Профильда мені атым Симат, сондықтан мен Розе Грэнтер жаздым. И мына жерде Мастер Стар мен 81-де жүрмін. Мына жерде сол жаңағы Most Play, Best Score, Best Card солар Cypher-ді мен көп ойнағам. Бірақ өзімнің дегеніме жеттім, мен 3 жұлдызға ойнадым. Қазақстан, мына жерде Country. Тағы не көрсеткен екенмін? А, мына жерде лига апта сайын ауысып отыратын. Мына жерде оң жақта 6 өлең, Pipe Paper деген ол ауысып отырады. Және мына жерде мен мастер деген лигада. Бұл жерде карточкалар, әр альбом бойынша карточкалар. Негіз карточканың бүкіл түрлерін сақтау керек, өйткені сіздерде апта сайын неде, өлеңдерде басқа карточкалар қолдануы мүмкін. Мен бәрін R-ға толықтыруға тырыстым. И көбінесе қиын болып кетті, өйткені уақыт аз қалды, біз болсақ ойнап үйренуіміз керек, үлгеруіміз керек. School of Affair, но алдыңғы альбомда да маған ұнайтын альбомдардың карточкалары. Мен бұлардың бәрін R-ға неседім. Әлде нем бар 50-ге дейін бәрін істеп сайын ба деп. Өйткені мына жерде бізде 5800 даймонд бар да, сол 5800 даймондты, яғни 433 мың RP-ні бәрін құртып үлгеру керек. Map of the Soul персонаның жақындағына мен бәрін R қалдырдым. Ол үшін бізге R қалдыру үшін карточканы аямау керек екен. Ал мен болсам көбінесе аяп жүрдім да, сосын кейін дұрыс істей алмадым. Мына жерде де Love Yourself Answer-ді тоже карточкаларды мен Power Up жасадым. Прокачать деп айтады ғой. Міне Сукджинда менде S қана болып тұр, өйткені S Сукджинда бір A ғана болып тұр. Екінші A болса мен S шығарып, сосын 2 S-тан R шығаратын едім, бірақ ол болмай қалды. J-Hope-тікінде әйтеуір жақында R қылдырдым. Енді менде I Love Yourself Hair маған осы альбом ұнайды. Ол жерде тоже карточкалар, да тоже R-ға көтеруге тырыстым. You Never Walk Alone тоже. Ең үлкен Jimin-ді екен 35. А жоқ, J-Hope-та 43-ші левел. Винкс альбомы. Бұл жерде тема бойынша сіздер, альбомның темасы бойынша карточкаларды жинайсыздар. Мына жерде мен жинай алмаймын, коллекционер емеспін, поэтому мына жерде призм карталар, мне кажется, олар көбірек очко береді, сондықтан адамдардың бәрі, ойыншылардың бәрі призма карталарды қолданады. А мына жерде S карта не екен, артық екен, сондықтан қосыламыз. Міне Power Up деген осы карточкада. Басында мен түк түсінбейтінмін бұны, содан кейін түсіндім ойнап. Jimin-нің R картасы бар, сондықтан A картаны құрта беруге болады. Осылай үш картаны, үш түрлі картаны сақтау керек, өйткені сіздер басқа теманы ойнаған кезде апта сайын өлең ауысып отырады ғой, сол өлеңге басқа карточка керек болады. И ол сіздердің общий итогқа апта сайын не ауысып отырады лиганы. А, мына жерде мен сізге көрсетем қалай бүкіл Хуаян Юнхуа Пати 2-дің карталарын 50-ші уровеньге дейін істейтін. Бұл жерде мен карточка сатып аламын 20 мыңға. 20 мыңға 3 рет 4 рет сатып алсаңыздар 60 80 карта алуға болады.
мына жерде бүйтіп бір бірден бастап ашуға да болады. Мен оған уақытым кетірмейін деп скип деген бастасам, сразу карточкалар ашылады. Мәнін енді мен сағынатын болдым. Өйткені мен ең ұнататын ойыныме шыққан кезде өліп талып ойнаған. Не, үш рет сатып алдым мен. Арқасы скипті бастасам, сол кезде сразу бүкіл ашылады. Мен хардты довольно жақсы ойнаймын. Бірақ хардта қиын, сайферлар ғана қиын, а так басқа өлеңдер нормально. Ман Гоудың ела-ела-ела сол өте қиын болды. Екінші несі, а мына жерде сразу автоға қоя салу болады, S-карталарды сразу автоэкип деген бастыңыз, сразу бүкіл картаны өз қосып береді, тауып береді, сосын сізге қосып саласыз. Мен әрде сразу көрсетем қалай повар жасайтынымды. Power up, power up. Бұл қанша минут алатынын білмеймін, әйтеуір тістек. Еще бір-екі ойынды ойнап көрсетем. Қалай болатынын сіздер де көресіздер. Басқа суперстарларда да көргілеріңіз келсе, мысалы Абзор сияқты, Абзор ретінде, мен сіздерге оны да көрсете аламын. Егер ойынды ойнайын, бірақ түсінбейін десеңіздер, ВК-да группалар бар, сол жерге адамдармен, басқа ойнайтын адамдармен бірге ойналасаңыздар да болады. И оларда инструкция бәрі жазылып тұр, сол жерге оқысаңызда түсінесіздер. Ылғи перевод шығып тұрады. Маған былай түсінікті без перевода. Өйткені біраз жыл суперстар SM-да ойнадым. Мен ол кезде колледж оқып жүрдім ғой, сол кезде ойнадым. Одан кейін сотка ауыстырғаннан кейін мен аккаунттарымды жоғалттым, тағы көп болды. Қазір суперстар Улин бар, суперстар Старшип бар. Енді басқаларымды күтеміз енді, басқа суперстарларды. Надеемся, Дарком ары қарай дамы береді, өйткені мен Даркомнан басқа нелерді ойнай алмаймын. А, YG-дікі маған ұнады. Beat Eve YG деген. Бірақ ол обновление жоқ, сондықтан біз ескі версиясын ойнап жүрміз. Бірақ хотя бы ол бірдеңе беріп тұрады бізге. Мемберлердің туған күні болса сол кезде. Вот мына жерде менде RP-ны сатып алдым мен. Дополнительно 650 мың берді. 987 мың RP болды. Тағы карта сатып аламыз, тағы карточкаларды 50-ші уровеньға дейін жеткіземіз. Ең көп уровень осында 50-ші уровень. Ал суперстар SM сияқтыларда ең үлкен уровень ол 99-ға дейін барады да, сосын тоқтайды. Негізі мен суперстар SM-да ең қиыны, өйткені ол жерде power up бола бермейді. Ал мына жерде сразу суперстар бетесті, сразу power up болады карточканың несіне байланысты. Уровеньіне байланысты, мысалы S карта, B карта, A карта. S картаға S картаны қоссаңыздар, мысалы S картаға S картаны қосса. Короче. S карта, R картаға S картаны қосса, ол көбінесе ең көп результат береді. Тағысы сол сияқты тағысын тағылар. Мына жерде біз уже джиннің картасын 50-ге қойып жатырмыз. Автогеп деген өзіңіз қолмен басып, таңдап отырмай, сразу өзі таңдап береді, солай удобно. Мен бүкіл карталарды сол 50-ге жеткізем ба деп ойлап отырмын, өйткені 50-ға дейін. Сосын өзіме ұнайтын өлеңдердің видеоға түсіремін, сосын Инстативиға жіберемін. Инстативида менде біраз суперстардың видеолары бар, соған жіберіп отырамын. Мен инстама подписаться етіңіздер сіздерге, егер сіздерге ондай қызық болса. Қызық емес болса білмеймін. Ары қарай өзіме андай будет что вспоминать. Сағынамыз енді. Маған Дарком соптың ойындары өте қызық, ойындары өте ұнайды, өйткені олар күшті-күшті ивенттер жасайды, күшті нелер жасайды. Миссиялар неше түрлі ивент кезінде, новый год кезінде, мәссаған қызық-қызық нелер болады. Ой, ивенттер, ивент болған кезде өліп талып ойнайтын едік. Қазір ондай енді ивент жоқ, ештеңе жоқ. Біз альбомды көп күттік, конечно, это было подозрительно. Бірақ олар бізге обещать етті, что 5 майда серверные работы будут и бірдеңе қосылуы мүмкін деп. Бірақ ештеңе қосылған жоқ бұл жерде. Сол қалпы. И сол кезде бізге айтты 23-ші июньда сервер жабылады деп. Это ужасно, грустно.
В общем, бұл жерде біз бүкіл почти біттік. Не, екеу қалды. Қазір арендада 50 левел болады. Бүкіл картаны 50 левел 50 қолдадық. Менде бұрын 50 левел 50 болған, бірақ карточка болды. Ол Диминнің карточкасы, Danger. Сол левел 50 болған. И самый лучший карта сол болған. Қазір Джунгуктың картасы самый лучший, өйткені ол автографпен и призма карта ол. Призма карта болғандықтан сондықтан. А мына жерде мен уже қаншама нелерді орындап, қаншама деп болмай, мына жерде. Ары қарай көретін болсақ, бұл жерде шоп андай қазір уақыт жатыр, осы жерден сатып алсаңыз да болады. Мысалы мен мистери бокс сатып алсам, ішінен не шығады екен? Біз білмейміз оның ішінен не шығатынын. S-карта. J-Hope-тың Fake Love-тағы S-картасы. Красота! Дальше мен не көрсетемін? А, бұл жерде миссиялар күнде орындайды. Миссия күнде сағат 11-ден кейін ауысып отырады, то есть өзгеріп отырады сағат 11-де, біздің сағатпен 11-де. Апокарию, бірі бізде сағат 11-де, соларды 3 сағат. А, мына мына жерде ойындар. Альбом бойынша, two school, four school, мысалы мен бүкін 3 жылдызға істедім. Мына жерде мынау соңғы өлеңді істей алмай қойдым, two school, four school интросы өте қиын. Нормал мен easy көп ойнамаймын, сондықтан мен хардты жақсы көремін, хардты көбірек ойнаймын. Бұл жерде тоже мына альбомда тоже мен көп We Aren't, Coffee, It's a Cypher, Part 2, Battle 1, осыны көп ойнайтынмын. If I Rule the World, If I Rule the World. No-ның версиясы бар, екі версиясы. Чингёкпангтан бар, Чингёкпангтан қиын. Кейбір өлеңдер маған қиынға келді, мен бірақ оны бірнеше рет ойнап, сөйтіп үш жұлдызға өткізіп алдым. Мына жерде Харуман, Сангнамджа бар, жасасын, Дүнкёрл Брейка бар. Tomorrow, мына жерде үш сайфер Suga мен J-Hope RM-нің екінші сайфер ме еді? Я уже забываю. Сайферлерді уже шатастырамын. Я екінші сайфер Jump, ODSL 1G, Propose и Boy in Love-тың екінші версиясы.
Бұл жерде андай Danger, о, мен самый любимый альбом Rain, И Hangnyeong, И Bulky, Killer. Киллерді өтіппін ғой мен үш жұлдызға. Вау, Handpon, Jungkook, Jule, Haru, Hormon, а, Hormon, Jeongjaeng, Jeongjaeng, Yogiba. Danger-ның екінші версиясы, И Bulky-тің екінші версиясы. И Bulky күшті өлең. Ал мына жер Хуаян Йонхан батып болғаны, Хынтан Соньондан, Конверсай, Чоро, Иса, Love is not over, I need you, Чоро. Чороның версиясы екінші. Чапа-чоу бар. Күйіп. Run, Butterfly, Wailing. Өзім бүкіл күшті өлеңде, My City. Мен бәрін үш жыл тұсап отырсам, қарттың бәрін. Өйткені өте қызық болды. Бұл жер All Perfect, өйткені Butterfly бар, Butterfly. Мына жерде де Fire-дікі бар. Бұл жер All Perfect емес, өйткені Fire-дің екінші версиясы өте қиын болды. Save Me, Epilogue, Young Forever, Begin. А, бұл жер Wings-тің альбомы. Lie, Beat Down the Moor, Mama, First Love, Boys Meets Avail, Boy Meets Avail. Лай, Тулсеттің да екінші версиясы бар. Сайфер Шугар, оу, это убийственно. Вообще өтамай ғой, неткен мен саусақтарым жетпей ғой. Биттам нөмірдің екінші версиясы. Вау, Сайфер төртінші ұрыс. You Never Walk Alone, Boomnar, Not Today, You Never Walk Alone, Lost, Sigma, Wings, Reflection, Awake. Бұл жер тоже бәрін өтіп саған, үшінші үш жұлдызға қатты қиын болған жоқ бұроде. DNA маған қиын болған, помню, Пуджокке, Пайпер, Майк Джап, Бест Оф Ми. Егер қате оқып отырсам, а, міне, Го өте қиын, көмейін болды. Осы өзі слишком қиын екінші версиясы. Қалғандар нормально. Бест Оф Ми маған бұрын қиын болатын, бірақ мен ойнай келе, Бест Оф Ми маған нормально болды. А, мына жерде All Perfect. Микстейп, Whole World. Мен негізі Юнги мен Аремнің микстейптерін күткен, бірақ олар жоқ. Вообще жоқ. Салған жоқ. Tear. Fake Love, Love Maze, Magic Shop, Airplane, No, Nagoon, Чонайджи, Мутан, Чинчин бар, егер дұрыс айтсам, иә, Чинчин екен. Unfun Man, ана кімнің соласы, видим. Love Yourself, Answer, Idol, Euphoria, Trivial, Love, I'm Fine, Love Yourself, Seesaw, Epiphany, Fake Love, бұл жер тоже үш жұлдызға отырды, нормально. Вот сол бір екі өлең бе, үш өлең бе, төрт өлең бе, соны мен өте алмадым. Бұны новый альбом, Persona, Boy With Love, Microcosmos, Soju, Make It Right, Dionysus, Home, тағы не, Intro Persona, о, Intro Persona бары, Microcosmos-ның екінші версиясы. Короче, осындай, мен қазір сіздерге көрсетем, Хуаян Йонхуа Part 2, 50-ші уровеньдағы карточкалармен ойнағанда қалай болады екен хатта. Бірақ мына жерде қарасаңыздар, Butterfly-ды ойнадым ғой, мен егер есімде қалса. Butterfly. Бір екі өлеңді ойнап көрсетем, екі үш өлеңді ойнап көрсетуім мүмкін. Ойланып тұрмын мына жерде, қалай өлең ойнаймын деп. Butterfly. Точно Butterfly. Окей, мына жерде 6 миллион 793 мың рекорд. Мен оған жете алмаймын, өйткені мен бұлар профи. Бұларда или бүкіл карта призма. Butterfly, like a butterfly, match butterfly, butterfly.
butterfly. И вот ты результатты қанша жинаған дұрыс? А мына жерде уже ашылмайды. 6 миллион 102 мың көрдіңіз бе? Жетпейді, өйткені менде призма емес карталар. Призма карталар негізі жай карталардан көбірек сияқты несі. Мына жерде бірде бір өлең ойнаған жоқ, сондықтан енді көтеріліп жатыр. Бұны мен аптаның соңына қарай ойнаймын. Мына жерде перфектілерімен бір good. Мисс деген жоқ, S-Perfect 496. Мен уже почти совершенно жақсы ойнаймын да, бірақ бірден жетпейді. Барфла, бірақ қатты ол қиын емес қой, мен оған оны. Даже мен не көрсеткенмін. Make it right-ты көрсен, make it right. Бірақ ол қиын, make it right. Точно айтайын. My color blue 지쳤던 순간 떠날만 했어 나 찾아내야 했어 All day all night 사막과 바다들을 건너 넓고 넓은 세계 헤매어 다녔어 Baby I Бұл же мен ол перфект жинай алмадым, но, конечно, өйткені қиын бұл жүрде гудпен, гудсіз ойнай алмайсыз. Оны жақсы ойнау үшін не істеу керек? Көп жаттығу керек, make it right. Make it right бағы любимый өлең болған дейін, конечно, одна же төрт гуд. Гудсіз ойнасаңыз, ол перфект болады, ол перфект. Уже answer love myself дегенде ойнайтын сияқтымын ғой мен. Негізі басқа өлеңдерді көргілеріңіз келсе answer love myself. Самая любимая.
어쩌면 누군가를 사랑하는 것보다도 어려운 게 나 자신을 사랑하는 거야. 솔직히 인정할 건 인정하자. 네가 내들 잔뜩들은 너에게도 엄격하단 걸. 네 삶 속에 굵은 나이트 내게 또한 널 일부 넓게. 이제는 나 자신을 용서하자 break. 우리 인생은 길어 미러 속에서 난 미러. 겨울이 지나면 다시 봄은 오는 거야. 차가운 밤에 시선 초라한 날 감추려 몹시 뒤척였지만 үш жұлдыз all come but all perfect clear. О, уже 5,667,000. Бұрын мен осыны несін жинамайтын болай, өйткені менде карточкалар онша болған жоқ. Карточкалар 637,63 perfect. S perfect 637. Мына жер көргендеріңіздей, мен уже бір екі өлеңді өнеп көрсеттім. Бұл жерде миссиялар орындалды. Мына жер миссия екі рет комбо ретінде көбейіп келеді. И мына жердегі бізде қалай оқылатынын білмеймін. Achievement шығар, оқылатын achievement. Бұл жерде уже special member notes, clear, үш stars. Мен үш жұлдызға 3-4 өлеңді ойнаған екенмін. Сол кезде маған солай берді. И бізге Diamond берді, Middle Age алған үшін. Мына жерде менде 5 миллиард Middle Age. Өлеңді ойнап болғаннан кейін бірдеңе есептейді. Короче, не есептейді? Очконы есептей ма? Мен әже 14-ші орынға кішкене көтерілдім. Мына жерде менен мықты ойнайды. Мен бұларды монстрлар деп айтамын, өйткені олар мықты ойнайды. Мықты ойнайды. Өйткені SM-да сіздер вообще шанстарыңызды болмайды лигада болуға. Сіздерді сразу құлатсайды. Бұл жерде тоже лигада сондайлар бар, сразу құлап кетесің. Месседжде біз көп приздар анау күндегі алатын нәрселерімізді аламыз. Бұл жерде миссияларды орындаймыз. Мен уже көбісін орындап тастадым. Егер күнде миссияларды орындасаңыздар, сіздерде күнде уровень қосылып тұрады. Менде 81-ші мастер. 90-ға жетемін деп ойлағам. Мастер Вингстар болатын ем, бірақ мына жерде бізде сатып алатын товарлар Эмералд менде 2000 сомтан менде бізде. Қазір акция бойынша бізде 39 күннен кейін жоғалады. Даймонд сатып алмаймыз, өйткені ойын скоро жабылады, сондықтан да оны ешкім сатып алмайды. Ол жерде Эрбаны біз сатып ала аламыз спокойно. Өйткені Даймонд бізге көп берді, Милейдждің көп болғанымен. Қанша Милейдж болады, сонша Даймонд береді деген. Маған 8000 Даймонд берді, қуандым соған. И бұл жерде Эмералдыға сатып алуға болатын белгілі. Білмеймін, мен әлі де түсінбеймін Эмералд деген не екенін. Бірақ өте удобный нәрсе. Тикет деген не екенін түсінбедім. Unlock the song дейді, бірақ түсінбей тұрмын ол. Зачем тикет? Оны қалай қолданады? Сатып алдым, бірақ өзім білмеймін. Бірінші рет қолданып көрейін деген, бірақ түсініксіз. Бұл жерде оң жақ экранда сіз көріп отырсыздар. Персонаның новая версиясы, ана жерде тағы көре алмай қалдым. Event different андай ол бір түсіндіре алмайтын болдым ғой өзі. Мына жерде бүкіл суперстарлар. Ай, скоро BTS жоғалады. Жаль. Бұл жерде сервис бітеді, анау мынау деген жаңалықтар шығады. Оң жақта бұрын ондай болмайтын. Қазір сондай новшество енгізді, бүкіл суперстардан оң жағында. Это очень удобно. Бірақ басында мен оған не істемедім қатты. Үйрене алмадым, потом үйреніп кеттім. Қазір бүкіл суперстарда сондай болғаннан кейін. Бұл жерде уже 23 июнь.
июньда 12 сағат 12-де по Корее уже сервис болмайды уже. Жұмыс істемейді уже. 12-де болса, бізбен таңғы 9 ғой. Мына жер бүкіл нелер гайдта жазылып тұр. Ой, рефанд деген не екенін түсінбей тұрмын. Diamond. Watching at the sunset. Email request to refund, ол не? Бірдемен қайтарады шығар. Негізі Diamond-ты қайтарады дегенде, Diamond сатып алған ақшан қайтарады деді ма, бірдемен дегенде болды деді. Да. See Diamond details. Осы ғой деймін. Осы Diamond-ты сатып алған адамдарға қайтарып береді деген. Профильдағы фотоларды көрсетейін. Мен негізі білген жоқпын, олар туған күндер, әр мембердің туған күнінде не event болады. Мен сол кезде профиль сәтінде береді деп ойлаған жоқпын, профиль фотоны береді деп ойлаған жоқпын. Өйткені мен осы жақында 2 мембердің туған күні болғанда, Шуга мен Джейхоптың туған күні болғанда бірақ түсіндім. Ол кезде менде уақыт болған жоқ, мен ана оң жақта қарай алмадым. Сол кезде мен туған күндерімде екеуін ғана алып үлгердім де, қалғандарының туған күндерінде алып үлгерген жоқпын. И кейбір фотолар это на жерде тоже ненікін мэпов түсіп алып персонамдікін алып үлгермеппін. И басқа да профиль фотолары. Профиль саджин деп үйреніппін. Саджин профиль, саджин профиль фото. Бұл жерде көп нелердікі бар. Негізі көпісі платный болды. На жерде ран битестегі де. На жерде флаг, мысалы менде Қазақстан менде. На жерде қаншама флагтар бар. Флаг. Міне, на жерде Diamond-ты кім сатып алды, солар Diamond-ты кім сатып алды, солар қайтара алады, ақшасын қайтара алады деді ма, сондай бір деңгей деді. Мен ешқандай сатып алған жоқпын, менде 0 деп тұр. И бесплатный Diamond-тар 5100. Не знаю, что за бесплатный 5100 екен. Или мен бесплатный алған Diamond-тарым бар. Мен Diamond-ты негізі новый альбомға сақтап отырғам, новый альбомның карточкаларын жинаймын деп, бірақ жаль. Не жинай алмадық. Это очень жаль. Вот осылай Superstar BTS жабылады. Мен осыны өзімнің ойымда сақтап қалу үшін осылай видео түсіріп отырмын. Сіздерге ұнат деген үміттемін. Егер басқа да Superstar-ларды көргілеріңіз келсе, обзор ретінде комментария қалдырыңыз. Сол кезде мен айта аламын. Сол кезде мен сіздерге түсіп беремін. Рахмет, сау болыңыздар. И осылай скриншоттарды еске түсірейік. Бай, Superstar BTS сағынатын боламыз. Мен ең жақсы көретін ойын емес, қоғам өзім соншама шыққан кезде енді жабылады дегенген, это ужасно грустно.